Сәлем, топ бұл инфокизет арнасы. Компьютерді не қарадым, қалай білуге болады, сол жөнінде айтатын болам. Бұл әдіс жалпы біз жоқта компьютерде не қаралды, соны білуге болады. Мысалы, біз үйде жоқ болып басқа адам файлдарды ашып қарайтын болса, осы компьютерге барлығы сақталады. Мысал ретінде көрсетейін. Мысалы, мен компьютер бастым, инфокизет дегенге кірдім, жайдан мына суретті аштым. Осы қаралған файлдардың барлығы қазір сақталып жатыр. Енді тексерейік, қайсы сақталған. Ол үшін жұмыс үстеліне барамыз да Windows және R батырмасын бірге басамыз. Басқаннан кейін мына жерде Updata деп жазамыз. Жазғаннан кейін OK-ді басамыз. Сосын мына жерде Microsoft Windows мына недавно документ дегенге барамыз. Мына басқан кезде яғни көрініп тұр. Яғни мына InfoKZ дискісіне кірдім. Күні, уақыты барлығы көрініп тұр. Жайды суретте басып қарауға да болады тіпті мына. Бір жаманы компьютер барлық қаралған файлдарды сақтамайды. Дегенмен үйдегі адамдарды таңқалдыруға болады, яғни айтасың, мен жоқта компьютерді не қарадың деп. Ол айтады, сосын жоқ, іштен қараған жоқ деп, ал сен осыны көрсетіп бересің.